Тағы бір заңсыз әрекет. Қостанайда автокөлік сататын сайттардың бір арқылы қолданушыларды алдап ақшаларын иеленіп кеткен алаяқ қолға түсті. Ол 36 қылмыстық іс бойынша айыпталып отыр. 27 жастағы күдікті сайтқа автокөлік бөлшектерін арзан бағамен сатамын деп ақпарат беріп, еліміздің 10 шақты өңірінің тұрғындарын тақырға отырғызған. Арзан дүниеге ұмтылғандардың ақшасын қалтасына басқаннан кейін олармен байланысты үзеді. Полиция қызметкерлері интернет желісін бақылауға алып, бірнеше ай барлық ақпаратты сүзгіден өткізді. Нәтижесінде түрлі облыс тұрғындары 100-ден астам алаяқтық хабарламаға алданып, сан соққаны мәлім болды. Ұсталған күдіктінің үйін тінту барысында банк карточкалары, ноутбук, модем сияқты айғақ заттар табылды. Тергеу шаралары барысында күдіктілер басқа бір адамға тіркелген банк карточкалары арқылы ақшалып отырғандығы анықталды. Және банкоматқа барғанда бастарына жамылғы киіп, медициналық маскамен беттерін тұмшалап алған. Сондықтан бейне жазбада кім екендіктерін анықтау қиынға соқты. Тек жоғары ақпараттық технологияларды қолдану арқылы ғана күдіктіні қолға түсірдік.